Баршаларыңызға сәлем. Сіздермен Жібек. Бүгін мен сіздерге өте дәмді жаңғақты пирогтың, ерекше жаңғақты пирогтың рецептісімен бөлісемін. Жасап көріңіздер, және де видеоны міндетті түрде толық қараңыздар. Ең алдымен ыдысымызға бөлме температурасындағы сармайымызды саламыз. Сармайымызға 2 жұмыртқа қосамыз. 2 жұмыртқа қостық. Енді миксермен жақсылап араластырып, жұмыртқа мен сармайды бір-біріне араластырып миксерлейміз. Біз миксерлеп болдық, осындай болып шығады. Енді оған қантты қосамыз. Одан кейін тағы да миксермен араластырамыз. Енді оны араластырып болған соң бөлек жерге қойып, ұнымызға 1 шай қасық қосқышымызды қосып, соның ішінде жақсылап араластырып шығамыз. Енді біз бағанағы жұмыртқалы сармай соның барлығына ұнымызды қосып, жақсылап силиконды күрекшенің көмегімен жақсылап араластырып қамыр илейміз. Біраз силиконды күрекшемен араластырып болған соң, тағы да ұнымыздан қосамыз. Қажет болса, ұнды тағы да қоса береміз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Одан кейін араластырып болған соң, күрекшені алып, қолмен жұмсақ қамыр илейміз. Біздің қамырымыз иленді. Осындай болып шығады қамырымыз. Енді иленген қамырымызды біз 2 бөлікке бөлеміз. Яғни біреуі үлкен бөлік, біреуі кішкентай бөлік болып шығады. Міне осындай болады, біреу үлкен, біреу кішкентай. Үлкен бөлігін алып, пищевой пленкаға ораймыз. Үлкен бөлігін пищевой пленкаға орап, оны 30 минутқа тоңазытқышқа саламыз. Ал кішкентай бөлігінде пищевой пленкаға орап, оны мұздатқышқа жарты сағатқа салып қоятын боламыз. Енді біз оның арасындағы салмасын дайындаймыз. Осындай шұңғыл, яғни шұңқыр, осындай ыдыс аламыз. Яғни ол кең болу қажет. 4 жұмыртқаны ақ уызы мен сары уызынан бөліп ажыратып аламыз. Сары уызын бөлек ыдысқа саламыз, ал ақ уызын да бөлек ыдысқа салып, 4 жұмыртқаны дәл осылай ажырататын боламыз. Енді біз ақ уызын осылай миксермен миксерлейміз. Яғни әрбір минут сайын жылдамдығын көбейте отырып миксерлейтін боламыз. Яғни 5-6 минуттай миксерлейміз. 7 минуттай да болып кетуі мүмкін. Осылай ағарғанша, осындай пена болғанша жақсылап миксерлей береміз. Біздікі жақсы болып миксерленді. Енді оған біз қантымызды қосамыз. Негізінен сіздер миксерлеп жатқан кезде, жұмыртқаның ақ уызын миксерлеп жатқан кезде, қанты жайлап қосып та миксерлесеңіздер болады, немесе осылай да миксерлесеңіздер болады. Мен қантты салып миксерледім. Енді біздегі бұл жаңғақ. Яғни осындай жаңғақты салып, оны жақсылап араластырып шығамыз. Біздікі осындай болып араласып шықты. Енді мендегі 25 диаметрлік форма, сіздер 22 мен 28 диаметрдің арасындағы формалардан да алып жасасаңыздар болады. Енді біз қамырымызды, бағанағы жарты сағат тоңазытқышта тұрған қамырымызды, яғни холодильникте тұрған қамырымызды алып, оны осылай оқтаумен жайып аламыз. Тым жұқа қылып жаймаймыз, орташа қылып жаямыз. Яғни форманың диаметрімен сәйкес келетіндей қылып көз мөлшермен жаятын боламыз. Енді формамызды алып, қамырымызды ішіне салып, бір келкі етіп орналастырып шығамыз. Қолмен қамырының шеткі жақтарын қолмен осылай түзулейміз.
жақсылап барлығын түзелеп шығамыз. Мен формаға орналастырып болдым, мінекей осындай болып шықты. Енді біздегі бағанағы салмамыз дайын. Арасына жаңғақ қостым, өте дәмді болып шығады. Мейіз де қоссаңыздар болады жаңғақпен қоса. Енді біз оның барлығын қамырымыздың үстіне салатын боламыз. Енді біз оны қасықтың көмегімен салмамызды тегістеп шығамыз. Енді бағанағы жарты сағат мұздатқышта, яғни морозильникте тұрған қамырымызды алып, оның негізінен теркада өткізу керек. Мен осылай қолмен үгітіп жатырмын, менікі қолмен ыңғайлы болды. Осылай қолмен жақсылап үсті барлығын бетіне толтырып осылай істеп шығамыз. Енді 180 градуста қызып тұрған пешке 25-30 минут біздің пирогымызды пісіріп аламыз. 180 градуста пісіреміз. Біздің пирогымыз пісті. Басында кішкене бір 3-4 минут суып тұрады, яғни одан кейін 3-4 минут өткен соң осы пышақтың көмегімен шеткі жағын осылай өткізіп шығамыз. Шеткі жағын өткізген соң, енді біз оны формадан босататын боламыз. Біздің пирогымыз өте дәмді болып шығады. Жып-жұмсақ, дәмі де керемет. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте керемет болып шықты. Осындай решеткаға қойып аламыз ең алдымен суыту үшін. Суыған соң оған біз бетіне қант ұнтағын сеуіп шығамыз. Барлық жеріне өте әдемі қылып қант ұнтағын себеміз. Бұл пирог өте керемет болып шығады. Егер де видеоны толық қарасаңыздар, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Жібек.